Америкалықтар келімсектерді паналатуға қарсы шығып отыр. Осы елдегі Техас пен тағы 16 штаттың өкілдері Обама билігінің иммиграциясына қатысты әрекетімен келіспей, федералды сотқа талап арыз түсірді. Штат бюджетіне қатысты келіспеушілігін білдірген шағымданушылар өздерінің конституциялық құқының да өрескел бұзылғандығын айтып отыр, деп жазады Нью-Йорк Таймс. Техас штатында орналасқан Браунсвилдегі федералды сотқа шағым түсірушілер Обаманың 20 қарашадағы бастамасына қарсы шығып отыр. Айта кетелік, Құрама Штаттар президенті Америкада заңсыз жолмен жүрген 5 миллионнан астам келімсекті депортациялаудан бас тартып, оларды жұмысқа орналастыруды көздеген, деп жазады мақала авторы Дэвид Монтгомери мен Джулия Престон. Техастың бас прокуроры Грег Эбботт баспасөз мәслихатында өз штатының президент пәрменіне бағынбай, керек десе онымен дауласа да алатынын мәлімдеді. Штаттың сотқа түсірген талап арыздарында балалары мен отбасыларын ерткен қашқындардың шекарадан заңсыз өтуі оқиғалары жиілеген айтылады. Шағым иелері бұл келеңсіз құбылысқа Обаманың 2012 жылы қолға алған бала кезінде келіп түскендерге қолданылар шараларды кейінге қалдыру бағдарламасының түрткі болғанына сенімді. Өйткені бұл бағдарлама ақшқа балаларын бірге ала келген иммигранттардың елден шығарылуына жол бермейді екен. Мәңгілік президент. Зимбабве президенті Мугабе өз халқына өле-өлгенше президент болып қалатынын мәлімдеді. Осы мәлімдеме жасалған сәтте ел президентін тағынан тайдыруды көздейтін адамдардан арылу жұмыстарының басталғаны туралы қауесет кеңінен тарады, деп жазады Таймс басылымының тілшісі Джен Рад. Ел егемендік алғалы бері 34 жыл бойы президенттік тақтан түспеген 90 жастағы Роберт Мугабе өзінің зейнетке шығуға асықпайтынын мәлімдеді. Елдегі билік партиясының кезекті съезі қарсаңында жасаған мәлімдемесінде ол ажалы жетіп, дәм-тұзы таусылғанша мемлекет басшысы болып қала беретінін жеткізді. Басылымның жазуынша, Зимбабве президенті Мугабе мен оның жұбайы Грейс соңғы 2 ай бойы билік партиясының вице-президенті Джойс Муджуруге қарасты фракцияны керексіз адамдардан тазартуға кіріскен. Ал Муджурудың өзі президентті өлтірмек болған үшін айыпталып отыр. Ал партия съезінің жас делегаттары сатқындардың оңбайтынын жырлап әнге қосты. Мақала авторы бұл әннің соңғы рет 2008 жылы өткізілген сайлау кезінде шырқалғанын айтады. Саяси шарадан гөрі қанды қырғынға ұқсайтын сайлау кезінде оппозицияны жақтаған 200-ге тарта адам өлтірілді. Осыған қарағанда енді тазарту жұмыстары партияластар арасында да жүргізілмек. Төрткүл дүниедегі бүлікшілер мен партизандардың сүйікті қаруына айналған Калашников автоматын өндірушілер ребрендинг жасамақ, деп хабарлайды Guardian. Корпорация басшысы Алексей Криворучканың сөзінше, жаңа бренд компанияның сенімділік, жауапкершілік пен технологиялық тиімділік секілді басты қағидаларын айқындайды. Жаңа брендтің тұсаукесеріне арналған бейнероликте мынадай сөздер айтылады. Ол әлемді өзгертетін жойқын күшке ие. Оның көмегі арқылы Африкадағы, Азия мен Латын Америкасындағы ұлт-азаттық қозғалыстары отарлаушылардың кәсіби әскеріне тойтарыс берді. АК-47 әділеттің ақтуын көтергендердің сенімді серігі бола білді. Бұл қару отбасы мен жақын жандарын қорғамақ болған азаматтардың қолынан табылып, бейбіт болашақтың кепіліне айналды. Клип Калашников бейбітшілік пен тыныштық күзетінде деген мағынада аяқталады. Апатқа ұшыраған ұшақтардың әсерлі фотосуреттерін британдық Future Shoot басылымы жариялапты. Happy End кітабына қажетті материалдарды таппақ болған неміс фотографы Дитмар Эккел жер шарының әр түкпірінде апатқа ұшыраған ұшақтардың сынақтарын іздестіріпті. Күлталқаны шығып күйреген ұшақтарды іздеген ол құрлықтарды аралап, Австралия мен Мексиканың арасын жол қылыпты. Папуа мен Жаңа Гвинеяға сапар шегіп, Сахараны да аралаған ол теңіз түбіне де бойлапты. Оның суреттерінде бір кездегі көз сүйсінткен алып машиналар бүгінде керексіз болып құмдалада иесіз жатқаны бейнеленеді. Бірақ бұл апаттан ешбір адам зардап шекпеген екен. Бұл ұшақтар туралы мәліметті фотосуретші ұшқыштар қатысқан форумдардан ерінбей жинастырыпты. Сонымен қатар мемлекеттік және әскери базаларға да көз тіккен фотограф радардан көрінбей жоғалып кетіп, іздеу салынған ұшақтар туралы ақпараттарды да тапқан екен. Суретке түсірілген ұшақтардың кейбірі осыдан 70 жыл бұрын қираса, енді бірі әбден шіріп айналадағы табиғатпен астасып кеткен екен. Әзірге бұл сынықтардан құтылуға ешкім асығар емес. Эккелдің объективіне іліккен әрбір кадрдегі ұшақтар жергілікті жермен үйлесімін тауып тұр. Алып техниканың жан-жаққа шашыраған сынықтары адамзат баласының жер бетінде қалдырған қолтаңбасының қандай екендігінен хабар береді.